Баршаңызға сәлем. Сіздермен бірге осындай әдемі дастарханның сәнін беретін, адамның денсаулығына өте пайдасы көп, пайдалы салат дайындайтын боламыз. Бізге керекті желатин. Желатиннің үстіне салқын сүт құямыз. Араластырып қойып қоямыз. Енді қызылшамызды майдалау бөліктерге бөлеміз. Бұның үстіне творожный сыр саламыз. Жақсылап блендерлейміз. Бір келкі болғанша езіп аламыз. Езіп алдық, енді үстіне тұз себеміз. Жақсылап араластырып жібереміз. Бізге енді осындай қара нан керек. Менде туралынған дайын. Сіздерде туралынбаған болса, турап алсаңыздар болады. Осындай қалыңдықта осындай болу керек. Бізге керек осындай силиконовый жүрекше. Осылай жүрекшені нанның үстіне қойып, жүректің формасында нанды ойып аламыз. Тағы да нандарды осылай, басқа нандарды осылай ойып аламыз керегінше. Енді селедканы тазалап жуамыз. Қылтықтарын жақсылап аламыз, тазалап. Содан соң кубиктап тураймыз. Майдалау етіп тураңыздар. Турап алдық. Енді желатинімізді микроволновкаға ертіп алдым. Сөйтіп қызылшаның үстіне саламыз. Егер сіздерде микроволновка жоқ болса, су парында ертсеңіздер болады. Жақсылап араластырамыз. Енді араластырып болып, жүрекшеміздің ішіне саламыз қызылшамызды. Ортасына селедка саламыз кішкене. Бұның үстіне жаңа ойып алған қара нанымызды қоямыз. Барлық қызылшамызды осылай салып, дайындап алып, тоңазытқышқа 20 минутке немесе жарты сағатқа салып қоямыз. Кішкене қатқанынша. Енді қатты. Енді жайлап шет-шетінен ашамыз. Жайлап асаңыздар осылай алынады. Әдемі болып шығып жатыр. Дастарханның сәнін береді. Пайдасы өте көп. Майонезбен кішкене бетін сәндеп жібереміз.
мерекелік дастархандарға жасасаңыздар өте әдемі көрінеді. Қандай әдемі. Қазір ортасын кесіп көрсетемін, қараңыздар. Ортасы. Видеом ұнаса, лайк, комментарий қалдырыңыздар, бастысы тіркеліп алыңыздар. Келесіде осындай әдемі жұмсақ үй жағдайында дайын болатын лаваштың рецебін салатын боламын. Және де осындай әдемі дастархан сәнін беретін салаттың рецебін салатын боламын. Жіберіп алмас үшін қоңыраушаны басып қойыңыздар. Менде каналымда осындай әдемі салат түрі бар.